Алматыда жағасы тарлық жағдай. Шахардың қақ ортасында 3 жасар бүлдіршін 13-ші қабаттан құлап көз жұмды. Төтенше жағдайлар министрлігі қанша ескертсе де мұндай жазатайым оқиғалардың саны азаяр емес. Сарапшылар баласының өміріне бей-жай қарап, салғырттық танытқандарға жауапкершілікті күшейту керек дейді. Сонда перзентін қараусыз қалдырған ата-анаға нақты қандай жаза қолдану керек? Тұрғын үй тұрғызатын құрылыс компаниясын темір тор қоюға міндеттеу бастамасы неліктен аяқсыз қалды? Гүлнәс Сайлауқызы анықтап көрді. Жаз басталса, жазатай мұқиғадан көз ашпаймыз. Өңірлерде суға кеткен балалар мен терезеден құлаған бүлдіршіндер. Ақпарат беттер осындай қайғылы жаңалықтарға толы. Бірақ ешкім өз басында ондай болуы мүмкін деп ойламайды. Сондықтан төтеншеліктердің жыл сайынғы дәстүрлі ескертуін қаперіне делмейді. Адвокат Абзал Бекбосынов салғырттыққа жол бергендерді түрмеге тоғыту керек дейді. Қазіргі қолданыстағы заң бойынша Қазақстан Республикасының тек қана әкімшілдік жауапкершілікке ғана тартылады. Бұл жерде тек қана қарап отырсақ, сол ата-аналарға немесе оның заңды өкілдеріне қолданылатын шара 10 айлық есеп көрсеткіш мөлшерінде ғана айыппұл салынады. Бұл шараны, жазаны қолға алып, бас бостандығынан айыруға дейін сондай жауапкершілікке тартатын заңды қабылдағанмен жөн деп ойлаймыз. Биыл Қазақстанда 103 бала терезеден құлаған. Бұл өткен 2 жылмен салыстырғанда төмен. Мысалға 2021 жылы 260, 2022 жылы 244 факті тіркелген. 13 жыл құрылыс саласында терезе салумен айналысып жүрген маманның айтуынша, соңғы 2 жылда тенденция өзгерген. Құрылыс компанияларының 70% әйнекті тек 10 сантиметрге ғана ашатын қорғау құрылғысын орнатады. Ал бұл компания үшін артық шығын, дейді Арман. Бір терезенің құны, мысалы, 1,5 терезенің құны, мысалы, 110 мың теңге болатын болса, москитный сетканың жаңағы қойып берумен 120-130 мың теңге болады. Оның да әр нелері бар, качестволары бөлек бөлінеді. Пластигі бар, алюминий бар, жаңағы құрылыс компанияның қалтасына көп тиеді. Осыдан бірер жыл бұрында құрылысшыларды жаппай темір тор қоюға міндеттеу керек деген мәселе көтерілген. Дегенмен өрт қауіпсіздік ережесіне сәйкес төменгі қабаттарда темір тор қоюға болмайды, ал жоғары қабаттағыларға таңдау бар, бірақ құрылысшыларды ешкім міндеттей алмайды. Новых домах или для тех, кто, ну, новых домах сейчас возьмем, то есть они заранее могут с застройщиком договориться на, именно на ту тему, какие системы оконные должны стоять. Хотя, как правило, все заказывают же на весь комплекс сразу. Но, тем не менее, договор подразумевает индивидуальный подход. Құрылысшылар терезе орнату нарығының әлдеқайда дамып кеткенін айтады. Сондықтан оны бұзбай-ақ кез келген әйнекке қорғау функциясын орнатуға болады. Ал олардың бағасы да қымбат емес. Сондықтан таңдау да, сақтану да, салғырттық танытпау да ата-ананың еншісінде. Гүлнәс Сайлауқызы, Ғайни Ділдәбек, Атамекен Бизнес.